Полиция қызметкерлері келіп таныстырды, құжаттарын көрсетті. Ол кісілер құжат көрсетпей, құжат көрсетуге қарсылық жасады. Құжат көрсетпеген жағдайда жақын басқармаға полиция қызметкерлері жеткізіп, дальше данныйын білуіміз керек, кім ол екен. Ондай жағдай көрсетпеген, қазір ол кісілердің үстерінен әкімшілік іс қозғалады. Мен өзім барам. Жібер, жібер, жібер. Снимай, снимай. Бар, қазір, подожди. Ей, жібер. Ей, жібер қолын, жібер. Жібер. Бар. Қайда ана машинасы? Ей, қазақ, бері кел. Жібер. Не знаю, не знаю. Не знаю, бармай, бармай, бармай. Бар, бармай. Бар, құрып кет, көзіме көрмей. Аяғым ауырады менің, е. Құрып кет деймін, ей. Ана саған, ана машина. Аяғым ауырады, е, аяғым ауырады, операциядан кейін. Көтер. Жібер. Сал машинаға. Жібер деймін аяғымды. Ұстап алып кетті ана жерден. Соны не үшін ұстап алып кеттіңіз десек, соған сіздер не сіздер деп бізге ұстап алып кетіп бара жатыр. Қайда Аты жөніңіз кім? Біз мына Аты жөніңіз кім? Фронтқа шыққанбыз. Атыңыз кім? Инвалид второй группы, осылай міне жұлқыламын. Атыңыз кім?